үкімет басшысы алихан смайылов беларусь республикасының бірінші вице премьерімен кездесті николай снабков қазақстан беларусь сауда экономикалық ынтымақтастық жөніндегі үкімет аралық комиссиясының он жетінші отырысына қатысу үшін келген тараптар ынтымақтастықты тереңдетіп өзара сауда және инвестициялық байланыстарды нығайтуға мүдделі екенін атап өтті премьер алихан смайыловтың айтуынша екіжақты тауар айналымын арттыру үшін барлық мүмкіндік бар қазір өнеркәсіптік кооперация саласында беларусь тарапымен бірлесіп жалпы сомасы жүз миллион доллар болатын болатын 7 жоба жүзеге асты. Тағы 14 миллион долларға 2 жоба қолға алынды. Сондай-ақ жаңа жобалар пысықталып жатыр.